Сәлеметсіме көрерменді, бүгін сіздермен Белла и цыпочки фильміне шалы жасаймыз. Че ты на мой зад пялишься? На, подержи пуделя. Марк, подержи пуделя! Ты нужна мне. Кино басында Нью-Йоркка тап боламыз. Дүкендердің біріне балмұздақ сатушылар келеді. Ішке бір мексикандыққа келіп, біз тауар алып келдік деп, екеу испанша «Амиго, аста ла виста» деп қуып тұрып билеп, анау ақша алып келдесе, келші деп «Анта ла мела! Айра куанта ла мела!» Қасындағысы ол сендерге қандай балмұздақ алып келгендерінде айтпасаңдар көттерінде жоғалдыңдар дейді. Қылықшаш былай істейді, чемоданды ашып, толған доллар көрсетіп еді, еркектің көті, ой, көзі жайнап алып келіңдер деп бұйырады. Сол арада мексикандық «Мен келіп қалып едім, ол былай деп, ал мен былай деп» образға кіреді. Ана еркек біз сияқты не болып жатқан сүнсе бұйырмасын. Сосын тұрады ФБР, вы арестованы. Екі қарабай жігіт жабылып, аналардың көтбеттерін бекістей бастайды. Төбелес кезінде бір ұрып ұйықтату орнына олар бәрінің тасталған шығарып төбелеседі. Екіншісі болды уақыт жоқ деп пистолетін тағаса, анауысы өгізге жабысқан маймыл сияқты еркекті құлата алмай жатыр. Зік-зік етіп зорға гуднайтқа жібереді. Шаршаған екеуі көрдің бе, айттым ғой енді барлық мадақ бізге болады деп қорапты ашып ішіндегіні аузына салып қалса, бұл наша емес, шынымен де балмұздақ болып шығады. Сол мезетте ішке тағы бір еркекті кіріп аналарға қарап кешіріңіздер, қайда дүкенге кіріп кетіппіз деп еді, мені енді қажет адамдар кіргенін түсініп екеуі ФБР деп артынша атыс башақ басталып жолдары болмай қылмыскерлерді жіберіп алады. Черт! Буға ағып жатқан дүкенге бастықтар келіп бізге айтпай, неге бұл операцияға барыңдар деп, енді осылай қайталанса жұмыстан шығасыңдар деп ескертеді. Әріптестері Харпер мен Гомес хәп бәрекелді, осылай жалғаста беріңдер деп мазақтайды. Айтпашы, бұл екеуінің аты Маркус пен Кевин. Кевин сол арада «Так, тазалайық, сен ана балмұздақты ішті тазала, мен барып машинаны қыздырып күтемін сен» дейді. Үйдің отағасы кешке үйіне келіп еді, келіншегі «Сен қайда жүрдің осы уақытқа дейін? Біреумен кездестің ғой» деп қызғанып өледі. «Біз қашан адам сияқты әңгімелесеміз» деп күйеуі «Алмақ жанымыз» сөйлесейік деп әйелі «Бүгінше бүгін магазинге барып андай киім көріп қалдым» деп бастаған соң еді, еркек жаймен хайлы түн болып жатқанын байқаймыз. Сосын «Иә, жаным, айта бер» деп тағы бір қараса, ол тілімен басы салақтап бесінші түсін көріп жатыр екен. Ертесі бастық «Так, бізде мына жақта байдың шіренген екі қызы бар. Оларды біреулер алып қашып кетуі мүмкін. Солардың қастарына біраз жүру керек біз» десе, ешкім бұл тапсырманы алғысы келмейді. Сол мезетте ана екі оқалақ не тапсырма берсе де алуымыз керек деп кіріп қалып, бұл тапсырманың қандай екенін білмей, «Мәке, бізге беріңші» дегенде еркек «Иә, алыңдаршы» деп қуанып кетеді. Бірақ бұл тапсырманы алып, оларды не күтіп тұрғанын әлі білмейді. Аэропортқа келіп күтіп отырып, ақыры Уильямс апалы сіңілері келеді. Ерке қақсаңдап қалған екі блондин қыз түсіп, қолдарындағы иттерін «Мә, менің муси-пусиімі дұрыстап қара» деп жүріп кетеді. Бөлікке кіріп Маркус есікті ашып қалса, «Досты, бейбилері жақсы жерге отыру керек, сен артына секіресің-ау» дейді. Чемодандарға қысылған Маркус «Қайда баратсыздар» десе, «Осы аптаның пішті кеші болатын Хэмптонға» деп езулер жыртылғанша қуанады. Екі қыздың «Мен ана қыз жек көремші, оның жігітін алып кеттімші, ана қақпашы, ана қыз» деп айтып жатқандарын көріп, еркектің аузы ашылып қалады. Жолай бейбилері машина алдынан шығып кетіп еді, екеуі көттерін жыртып айқайлап жібереді. Машинадан ұшып кетейін деген жерінен еркек ұстап қалып, болмайтын бір қыңсылаған мәшкенің кесірінен кішкене аварияға түсіп қалады. Бәрі тірі қалғандай еді, бірақ екі қыз бір-бір беттерін кішкене жырынғанын көріп адам өлгендей деп айқайлайды. Маркус байғұстың беті терезеге жабысқан сағыз сияқты болып қалыпты. Қалаға келіп сорлап қалған қыздар «Біз не осы түрмен отырысқа барады» деп ойлайсыңдар ма, бастықтарыңа шағым жазамыз деп шығады. Кевин «Не аласыңдар, демалысты осында өткізе тұрыңдар, осы жырым жырым әбіршіп кеткен тыртық тыртық беттеріңізбен шықсаңыздар барлығы көріп шок болады» деп қорқытып қояды. Екі сарыдан екі қараға ауысамыз. Екеуі енді мына қателігімізді мәкең білсе жұмыстан теуіп шығарады, не істейміз деп «Ал сау бол, мен кеттім» деп өтірген асыл өлмекші болады. Мәкең қоңырау шалып, Маркус шындықты айтайын деп еді, Кевин деп сабасына түсіріп, «Мәке, бәрі жақсы, уайымдамаңыз» деп құлақтан тебеді. Ал анау әлі мамалап тұр. Кевин «Бұл қыздар Хэмптонға барады, уайымдама» деп біреуге қоңырау шалып, келесі кадрда есік ашылып, ақ халаттылар заттарын алып екі кассетшіктерді суретке түсіре бастайды. Екеуі фотоға тазаршық түсіп қояды екен.
Беттерін алып, компьютермен сәйкестендіреді. Мүсіндерін шығарады. Бетін сосын ана жерін жабыстырып қалып еді. Е, кішілеу, үлкейді керек дейді. Денелерін ағарта бастайды. Сөйтіп келесі сценада машинадан түскен екі сазалып қалған апалы сіңілі қызды көреміз. Екі қыздың келген полиция біліп, шеф, жігіттер, сендерге тапсырын деп, оларға бақылауды әлгі екеуіне жүктейді. Ана екі қыз сымақтар, адамдар байқамай қалады деп ойлайсың ба деп тұрып, қастарынан жігіттер өтіп ысқырып қалып еді. Маркус, шәк, не көтіме сықырасың деп, еркектер сияқты қылықтар көрсетіп қояды. Кевин, сен қыздың рөліндесің ғой, көтіңді қыссай деп тағы да жігіттер өтіп, енді оның көтіне сынып еді. Ол да, не дедің қайталаш, бері келіп кетші деп бастайды. Киноның басында мазақ еткен әріптестерінің бірі Гомес қарсы алып, қош келдіңіздер деп еді. Заттар машинада, мен чемодан ішінде бейби бар, жақсылап қарайы деп былш етіп кетіп қалады. Ішке кірсе, онда Харпер әріптес тұр екен. Ол куәліктеріңізді беріңізші десе, сөйтсе өздерінің шынайы куәлігін байқап, көрсетпеудің амалын жасап, истерикаға беріліп жыланғылай бастап, Теляна шынайы апалы сіңілдей бастықтарыңызға шағым жазамын деп еді. Бастық келіп, бұларға дереу кілт бер деп шығады. Олар мәкеңе, мен еткен шоколад еркек деп еді, мұртпет кішкенте баладай ұялып қалады. Ары кетіп, сәл қалдау біліп қоюларына деп үлгермеген сойды, ана жақта үш қыз көріп айқайлайды. Біз таниды-ау, өтіріктен күле бер дейді. Мен қыздар еке, көрмегелі бір жыл болыпты ғой десе, өткен аптада ғана көрдік қой дейді. Өздерін ақтау үшін, сен шашыңды өзгерттің е? Жоқ, семіріп кеттің. Жоқ. Бұл сен туған болды. Иә дейді. Сөйтіп мөйтіп, қыздардың құлақтарынан теуіп, өздерін әлгі екі апалы сіңіл екендігіне сендіріп алады. Жергілікті мачолар, анау Уилсон апалы сіңіл емес па? Немене Шварценеггер сияқты үрлен кетті ғой деп түсінбей алады. Қыздар екенің бірі Карен, сол жігіттердің бірі Китке сынып жүр екен. Ол жігіт болса досына Каренді, қызым Хазермен айырылсам деп алдап жатып алған соң лақтырып кетем. Ал Хазердің әкесінен ақша алып алған соң онда лақтырам деп жоспарын айтады. Карен, Меган мен сіңілісі Хазер Вандергельдтерге қарап, қарашыны албасыларға, суған сүймейтше осылар деп өсектейді. Маркус байқауста, сымбатты қыздар екен деп қалып еді. Қасындағылар, ойбе, ол екеуі сендер сияқты байдың қыздары, қас жауларың ғой деп, Маркус, жылпиған түрлерін қараш деп рөлге кіреді. Хазер мен сіңілісі сол арада, біздің қыздар сымаққа келіп, сендердің мамаларыңша деп тиіскелеп, қатырдық деп тұрғанда, екеуіне ондай тиіскелеуге жатып алған кейіпкерлеріміз қарап тұрмай, енді шешелерге өтіп кеттік пе не? Алғара деп оларды сөзбен сындырып тастайды. Олардың мұндай өнерлерін бұрын соңды көрмеген құрбылары аң-таң болады. Ана Вандергельд апалы сіңілдері не жауап берулерін білмей тілдерін жетіп қояды. Ал сенің маман кәр болған соң жақты бала емізетін кезде кеудесін парашок шығады деп картоп жарады. Орысты әкесі келіп қыздарым қонақтарды құрметтесеңдерші деп ұзады. Кевин сол арада ана жақтан бір қара торы әдемі қызды көріп кім десе, ол Денис Портер деген журналист қыз деп айтады. Кевин оған сынып сөйлесіп қайтайын дегенде Маркус қоя саласың ау десе жоқ деп кетіп қалады. Маркустың ана жерін ұстап тұрған көріп қалған қыздар, жаным не болды, қызылорда келді ма, спазма ма деп қыздарские сұрақтар қоя бастайды. Оларға қарап жүрген әріптесі Гомес келіп еді, оған тағы да мә, мынаны бейби итіме берші деп мазақ етеді. Кевин журналист қызға келіп, біресе еркекше дауыспен сөйлеп, біресе қолын ұстап сипалап, біресе байқамай иығынан қатты ұрып қалып, өзінің қыз киімде екендігін ұмытып кете береді. Ана жақта Маркус өзінің сүтке деген аллергиясы бар екендігін ұмытып, ірімшікті ұрып тұрып, жеп жатып, іші өтіп туалетке кетем деп еді. Қыздар екеуі біз де барамыз деп туалетке кіре салып, деп жүгіріп отырып алып, Карен әлгі хит деген жігіт жайлы сөйлеп тұрғанда, Маркус көрген бомба атылғандай ауа райын бұза бастайды. Қыздар құрбыларын былай дәретке отыратынын білмей, үндері өшіп қалады. Ал көзінде динамиті бар жігіт ұшып кетуге әзір тұр. Қыздар ауа райына шыдай алмай, жаным біз сыртта тұрамыз деп тайып қалады. Сол арада ішке американдық футболдың супер жұлдыздарының бірі Латрел есімді жалтырбас кіріп, досына маған ақ қала қыз ізде деп өзі аңға шығады. Маркус арқанын түсіріп жеңіліп шыққан соң еді, оны Латрел нысанасына алып, ах неткен ақ қала қыз, бұны сындырмасам болмайды деп қасына жақындайды. Маркус, жетпегені осы деп еді, Кинг-Конг, үйдің шыңына шығып, сол жаққа кеудеңді ұрш деп көдің керіп, жігіт тоқташ деп еді. Латрел, ешқандай қыз менен былай бас тартпаған, оны қалай да болса келіншегім қылам деп мақсат қояды. Сол арада Мэгги мен Хазердің әкесі
Лорен Вандергельд бүгін кеше қыздарға аукцион қыламыз. Кім қандайда бір қызға көп ақша берсе, сонымен кездесуге барады деп хабарлайды. Қыздар екі, чөттам кешкен екі барасын әресе, екеуі осы кеймен дегеніне әйәзіл қойсындар ғой, шоппенке кеттік деп алып кетеді. Ал магазинге келеді. Маркус киім алып, қалай киінерін білмей жатыр еді, қоңырау шалынады. Әйелі, жаным қайда жүрсің деген сойды, бір әйел кіріп, «Эй, мынаны қаттырақ тықсай» деп, киім жайлы айтқан жұбайы басқаша түсініп қалып, «Эй, кім андағы тық» деп жатқан деп, күмән ұстап қалады. Алло! Кевин болса мына жақта, Лизаның киінгендегі фигурасын көріп, ләззат алып тұр. Қыз қалай ұл киімдесе, Кевин тема, секси, шмекси деп еді. Лиза, мен не, мазақ қалып тұрсың бе? Сені фигурамды әдем деп тұрсың ба? Деп жылай бастайды. Мына жақта, ана пайғос әлі киімі кие алмай өліп жатыр. Карен келіп, кел көмектесейін деп, сыймағыр шалбарды көтіне тартып тұрып кигізе бастайды. Е, қыздармен киім алу азаптың азабы сияқты ғой. Маркусқа әйтеуір дегенде шалбарды кигізеді. Маркус толық киініп алдымызға шығады. Көз алдымызға бүкірейіп қалған қыз шығады. Киімі жарасбаса да, қасында қыздар неткен сұлу едің, қане тіке тұрып көштесе. Сыртта оларды әлгі Гомес пен Харпер бақылап тұр. Аяқ асты Кевиннің сөмкесін бір ұры алып қашып кетеді. Ұрлықшы қуанып қашып баратыр еді, Кевин бұқа сияқты от алып жүгіре кетеді. Полицейлер немене ананың фигурасы ғана емес, жүгірсе де ат қой деп даңғалады. Ақыры ұрыны құлатып жабыстырып тастайды. Ұры, мә, сөмкеге бола сонша жүгіресің десе, ха, бұл питонның терісінен жасалған сөмке деп сызылып қалады. Қыздары әлбетте ырза болады. Кешке аукцион отырысына келеді. Аукцион ақыры басталады. Қазір өзін бірінші қойып, қане кім маған төлейді деген деп хит бәс тігеді. Сол арада қыздарға Денис қосылып, Кевин, осыны кездесуге барар ма едіңіз деп сұрайды. Қыз, жақсы бай жігіт болса, неге бармасқа дейді. Жігіт, ой, қысымақ ойланып қалады. Енді кезек Маркусқа келеді. Кевинге маған көмектес деп кетеді. Лотерел көріп, оу деп қуанады. Кім бірінші тігеді? Хит мазақтап 4 доллар дейді. Лотерел 1000 доллар деп жарта салады. Кевин 1500 доллар деп шегіттердің бірінің аяғын басып қалады. Лотерел 3000 доллар деп жарсалады. Кевин тағы да 5000 деп қайталайды. Қазір басқаға өзінен көп ақша берген қаламай болдау деп еді. Лотерел тұрып 10000 доллар деп залды дүреткізеді. Маркус іштей ол шоколад басқа барқысы жоқ. Кевин 20000 доллар деп біреуді қытықтайды. Соңғысыма жылдырбас шығып ақшалай 50000 доллар деп бәрінің аузын ашады. Қазір біреу өзіне қымбатқа сатылғанына, ал Маркус қара басқа сатылғанына іштері бірдей ашып кетеді. Лотерел өте мәз. Кешке шаршап, маскаларын шешіп жатыр еді, қыстырылып, қыздар еке келіп қалады. Қыздар күте тұрыңдар деп апыр-топыр киініп, мыжып отырып, өсектерін тыңдауға мәжбүр болады. Харпер мен Гомес қыздардың есік алдында күтікті еркектердің тұрғанын көріп, дереу сонда аттанады. Кевин есікті ашып еді, ол екеу атылып оны ұстап алмақшы болады. Бірақ байғұстар оны құлата алмай, өздерінің марш қарсы шығады. Сөйтсе тазбастар алып қашу емес, жай ғана қыздардың тапсырмасымен келіп, алып қашу шоуын көрсеткісі келген стриптизер еркектер екен. Екеу келіп, бәрі дұрыс па десе, Кевин, әлбетте, менің қызылордам келмеді, сол басым қатып жүр. Дүкен барып, Олвис пен Сникерс алып келіп беріңіздерші деп тағы да кекетеді. Жаға-жаға келіп, Вандергельд апалы сіңілерінің үндеуімен хиттің досы дом лақтырып, су шашып еді. Маркус, деп еркек сияқты бастап еді. Езін жиып, мен қазір жылаймын деп рөліне оралады. Кевин допты алып, мә допты қақ деп сылқ етіп жігітті көтке жатқызады. Арғы жақта Шымкенттен Загар алған Латрел шығып, күнге кейіп жатқан Маркусқа келіп, жаным, кешке менімен кездесуім бар, ұмытпа деп ескертеді. Артынша оның киім ілген жеріне Кевин білдірмей кіріп, оның киім кешектерін киіп алып, балақайларға Денистің қасында отқанда мені Латрел деп атап, автограф сұрап келіңдер деп ақша береді. Ой іске асып, қызбен танысып алып, Денис, түріңіз танысуға көргендеймін деп айтады. Еркек, мен мұнда үйі қарап жүредім, кешке тамаққа келесі ба деп кездесуге шақырады. Басқа қалада Маркустың әйеліне құрыпсы, күйің осы көзіне шөп салып, жүрау деп тұрған жерінен банктен қоңырау шалып, сіз супермаркеттен 4000 долларға киім алыпсыз, төлеңіз деп хабарлайды. Әйел, аха, түсінікті. Кеттік Хэмптонға деп ұша жөнеледі. Кешке Кевин Маркусқа, сен Латрелмен кездесуге барып, 2-3 сағат жүре тұр. Мен барып, Денизбен жолып қайтайын деседі. Латрел келіп, ай, сұлуым деп, жай аяғын ұстағысы келіп еді, ете шіңкілдеп кедер келтіреді. Маркус әдейі жынына тию үшін қыздарски өлең қойып қалып еді. Еркек, немене, бұл менің ең сүйікті өлең ғой, талғамыз бірдей екен ғой деп, одан сайын ғашық болып қалады.
Кафеге келіп түссе, парковкаға алып кететін еркек Кевин екен. Латрелдің көлігін алып, қызына аттанады. Маркус байғұстың одан сайын көңілі зесіне түседі. Іште отырып, жылтырбас қысымаққа, сіз сондай сұлусыз деп отыр еді. Маркус әдейі аяғын шылт етіп, столға қойып, тырнағын иіскеп, істеп жолып, оны біреудің бокалына лақтырып жереді. Маркус оған, кешірші, сондай бір жаман әдетім бар ше десе, еркек сәл біртүрлі болып қалса да, оған қатты мән бермейді. Еркек, мен аппақ сап-сар тауыққа тапсырып берем. Сен ше, салат па? Ол болса, жоқ, маған мынаны, ананы, соны, осыны деп топырлап тамаққа тапсырып беріп, жымиып отыра береді. Ары жақта Кевин, Дениз бен Латералдың үйіне келіп, менің үйлерінің бірі деп жыртылып тұрады. Бір қытайша сөйлейтін үй қызметкері оны танымай сөйлей бастайды. Жігіт, әй сен осы тынбай дегенсің, бар деп ал үйіңе деп итеріп шығарып жереді. Тағы да байлап алады. Туалда Латералдың сүреті тұр екен. Қыз күндесе сасқалақтап, мені әрдайым рухтандыратын жаттықтырушым ғой деп көзі дірілдейді. Ары жақта Маркус тамақтарын алып, аштықтан келген шошқа сияқты өліп тұрып, аузына бәрін тығып жатыр. Латрел таң қалып бақылап отыр. Мәссаған айналайын, неткен аппетит дегенде деп көтін бөбе аузын шартып күледі. Кевин қызға вино алып келеді, қыз мұнда қарап, о, мынандай бар мәне дейді. Не мынандай? Қараса, атылуға дайын тұрған ротвейлерді көреді. Өй, бұл менің сүйікті итім ғой деп қорқып тұрып ысқырып еді, ит шауып үстіне іріп тұрып алады. Степ тарта бастаса, біз осылай ойлаймыз деп зорға дегенде бөлмеге қамап шығады. Кафеде Маркус тойып алып, қарнын қамп етіп ашып қойса, жергенудің орнына қарап еді, одан сайын қозып, маған томпақ қыздар ұнайтшы деп қасына жақындап, менің футбол ойыныма келесің ба десе, Маркус енді шын өмірде футбол көретіндіктен, жоға, сен бұлай ойнайсың, мұнша қателік істейсің деп ойынын сынға алады. Еркек, менің ойыныма ешқандай қыз әлі күнге дейін бұлай қызықпапты деп өзімен өзі жылап жібереді. Еркек сезімге беріліп, енді сүйіндеп еді, қыз деп борқ етеді. Еркек әдеттегідей жеркенудің орнына, о-о-о, мә онда саған жауап деп, қолды ауырайын бұзады. Кеттік сасымай ана жаға. Жарасымды жұп, флирттап, әңгіме құрып отыр. Сөз арасында қыз, кезінде мен әлгі екі апалы сіңілі, қазір мен Меган Вандергельдтердің әкелерінің банкрот болған жайлы репортаж істеп, алдыңғы жұмысынан шығып кеткен едім деп, сырмен бөлісіп, артынша романтикалық ерін тоғысы кетеді. Маркус, одан әрі шыдай алмайым, анау аузы тынбаған қоя берші, енді көтімен өлеңдетуді бастады деп асықтырады. Сол мезетте олардың бөлмесіне Гомес пен Харпер келіп, бұл қыздарда бір сыр бар деп іздеп жүріп, Харпер жерде жатқан ішкиімді алып иіскеп тұрса, Гомес қарасайым намазқаларға деп келсе, ол бері қарайды, ол екеуі еркек пане деп, бізді де өзін де жеркендеп жүреді. Сәлден соң ресторанда Кевин Маркусқа Вандергельдтердің банкрот болғандығын Уилсон апалы сіңілерді, яғни бізді алып қашып, ақша сұрау мүмкін, дайын жүр деп ескертеді. Бір кезде Кареме Лиза хиттің назарын аударту үшін жапсып билеп тұреді, оны қазір байқап, Меганды алып шығып, ответка беру үшін жыртып би басталады. Сейтіп, шашы ұзындарының би тартысы басталып кетіп, әр тарап өздерін қабілеттерін көрсете бастайды. Бірақ қыздар екелердің бейлері таусылып, қазір мен сіңілісі ота бастағанда біздің блондинкалар шығып, жақсылап тұрып, бидің атасын көрсетіп, хип-хоп араластырып, клубты бастарына көтеріп, жеңіске жетеді. Сол арада Карен, хит оған көңіл аудармаған үшін, туалетке барып, жылап отырып, Вандергельд апалы сіңілерінің банкрот болып, менің әкем ол екеуінің әкесіне қарызға ақша берді деп сырын айтып береді. Дәл сол күні қалада шынайы Уильям апалы сіңілері газетті оқып, жаным, біз түнде клубты билеп, барлығын жақтарын сүрппіз ғой деп қатты қуанып, тоқта, біз осында болсақ, сонда клубты кім билет деп, әйтеуір Миларын Березагрузкаға жіберіп, жоқ, біздің клондалма деп жанайқайын шығарады. Бір кезде Маркустың әйелі Хэмптонға келіп жетіп, кездейсоқтан кеуін терезеден көріп қалып, есікті ұрып, аш есікті албасты, көрсетем саған деп айқайлайды. Маркус сасқалақтап, маскасын киіп қойған Кевинге заттарды тықта, өзін көзден жойыл деп есікті ашады. Ішке атып кіріп, еріндегі қайдан шыққан помада, бюзгалдерма мынау деп сұрақтарымен жаудырады. Келесі бөлмеге кірсе, есік артында Кевин тығылып тұр. Кровать астына қара деп тұрып, Кевинді қуып, жаным, біз бұлай бір-бірімізге сенбесек, не үшін жүрек деп енді сабасына түсірген сау еді, құрпысы қашып бара жатқан қыз кейпінде Кевинді ұстап алып, Маркустың, жаным, ол еркек десе де қарамай кетіп қалады. Хэмптонға шынайы Уильямс апалы сіңілер келіп, әлгі клондарды тауып алу керек деп етіп баратқандарында, маскадағы еркектерде ойлап жүрген Гомес пен Харпер бұларды ұстап алып, шефке алып келіп, басын тартса түк шықпайды. Кеудесін ашып қалса, табиғи.
Очень красивый. Сэр, енді оларға шынай қылса қылған шар, бірақ мына жерді тығып қой алмайды деп, ішкейім шешіп қалса, онда 11-ші саусақ шоқ болып шығады. Артынша қыздан әп әдемі мынандай соққы алады. Келесі кадрда, енді шынымен де өтірік қыздар бөлмесін ашша, шеф келіп, екеуі, оу, шоколад еркектеп, бастаған сойды, ауыздарын жағындар, білем кім екендерінде. Сендердің кеселерінен менің үздік полицейліктерімді жұмыстан шығарып жерім дейді. Бос, бізде вандергелдерге қатысты тың ақпараттар бар десе де тыңдамай, жоқ, сендерді жұмыстан шығарып жерім деп ашуланып кетіп қалады. Кевин Маркусқа, ой, тастыр соны, өзіміз ақ бұл істі аяғына дейін жеткіземіз деп айтып еді. Досы, не біз, ешқандай біз жоқ, бұл авантюраға кірем деп, сүйікті әйелім, сүйікті жұмысынан айырдым, болды, мені араластырма деп кетіп қалады. Ал арғы жақта Вандергелд Китке, «Эх, ФБР бізден күдікті алып, енді сен, досың екеуің, жоспарды жүзеге асырсаңдар болады» деп қуаныштан жарылып отыр. Үйлеріне кетіп баратып, Кевин Маркусқа, «Е, мен біраз ағаттықтар жасадым, кешір» деп, оған «Біз қыздарды алып қашамыз, ақша беріндер» деген қатта Вандергелдтің қолының ізі қалған деген ақпаратты айтып, шефке хабарлайық деп еді, Маркус қоя бер, бұл планды «Біз іске асырамыз» деп жолдарынан бұрылады. Жұмыстан шығарып жерген Гомес пен Харперде қайғырып отырғандарында Маркус қоңырау шалып, жұмысқа оралғыларын келеме, бізге көмек керек деп шақырып алады. Ақ киімділер кешіне келсе қыздар екі, сендер бүгін модель болып, подиумға шығасыңдар деп хабарлайды. Сол арада Вандергелд апалы сіңілдері бізде шығамыз десе, дизайнер Джо Уилсон апалы сіңілдері сендерден танымал болып кетті дегеніне ызаға берген екеуі қазір оларға көрсетеміз деп кетіп қалады. Сол арада Хит келіп Каренге бүгін банкеттен кейін қазір кетеді. Сен со түнгі 2-3-терде бөлмеме келіп кетсе дейді. Қыз Маркусқа қарап, білесің бе, мен сені ойлағанда қыз емесім деп келісіпейді. Қасындағылары арза болып қалады. Кит, жаным-ау, сен жай ғана тіряпқасың ғой деп кетіп бара жатыр еді. Маркус шыдай алмай, әу, бері қара деп бетін тегістеп тастайды. Банкетке аяқ асты, Маркустың келіншегі мен құрбысы келіп, күйеуін иіскелей бастайды. Іште дизайнерге шынайы Уильямс апалы сіңілдер келіп еді, түсінбей қалған еркек әлі киіндірмеген ба не, барында шешіндер деп жібереді. Подиумға Маркус пен Кевин жартап шығып, неше түрлі позаға тұрады. Латералды қалыспай қарап отыр. Подиумнан кеткен сойда артынша шынайы Уильямстер шығады. Адамдар «Вау, қалай тез киініп үлгерді» деп таң қалады. Ал келесінде Тиффани Уильямс пен оның копиясы Маркус шығып кетеді. Адамдар «Қалай бұл» деп бастарын қасиды. Маркус бетін жауап өлсе де қыз оны көріп қояды. Вандергелдтер киім ауыстыру орнына нашар киім алып кіріп, оларға краска құйып жібермекші болады. Маркус пен Кевиннің сайқымазақ сияқты киініп шыққанын көрген көрермендер күліп жібереді. Қайта кеттік деп кекеуі басқа модельдерді құлатып, мұлатып, подиумды атала қалып жібереді. Дизайнер «Ұятнай» деп талып қалады. Қыздар екі жоғарыдағы Вандергелдтерді көріп, кетіп көрсетейік оларға деп мостан құлатып, артынша краскалар өздеріне шашылып жер болады. Кейбір көрермендер «Неткен революционды креативті модельдік көрініс» деп жылап жіберіп, барлығы шапалықтарын ұрады. Ана екі қыз болса еңіреп жылап жібереді. Маркус пен Кевин жартылып фотоға түсіп тұрғандарында шынайы Уильямстер келіп, бұл екеуі жалған киініп алған бөтен қыздар деп жар салады. Момент келді деп Вандергелд жарықты сөндіріп, айдағар жамылған адамдарды шығарып, қыздарды ұрлап кетеді. Бірақ шатастырып, Кевин мен шынайы Британи Уильямсті ұрлап кетіпті. Халық көрініске өздерінше мәз. Маркус жүгіріп барып оларды құлатып, оларға атпақшы болған Хит пен оның досымен төбелесіп, жақсылап мамалатады. Вандергелд соларда шынайы Уильямстерге қару тағап кетіп баратыр еді. Жалтырбас «Менің патшайымды жауға бермеймін» деп жүгіріп кетеді. Көмекке әріптестері келіп, қару беріп, екеуі ұрлаған қыздар атынан жүгіреді. Сол арада жағдай шарықтау шегіне жетеді. Кевин Вандергелдке қару тағайды. Әкесі екі қызына «Біз банкрот болдық, соңғы шанс мына қыздарды ұрлап ақша алу» деп ол екеуін шоққа түсіреді. Оның барлығын жаңалыққа түсіріп тұрған Денизді байқап қалып атпақ болады. Бірақ оны Кевин құлатып құтқарып қалады. Нысанды ауыстырып Маркусқа атпақшы еді, «Жоқ» деп латерал секіріп өмірін аман алып қалады. Артынша Вандергелдке Кевин оқ қадап жаралап, «Сіз арестке алдыңыз» деп шығады. Маркус жылтырбасқа келіп, «Бауырым, мен сені ойлаған адам емеспін» десе, «Күлім, әр ауысымызда құпия бар» деп сене қоймайды. Болмаған соң маскасын ашып қалып, қыздар екі мен латерал оның шынай әлпетін көреді. Еркек оған, «Сен сонда тіптен
ақ емесің бе деп оның қызды қоя бер. Ақ түсті адам болмағанына қатты қапаланып, Маркосты кішкене таң қалдырады. Денис, мені құтқарған еркектің түрін көрсем бола ма десе, оған Маркостың әйел мен құрбысы жабысып, бөтен қатынның еркегіне жабысқан қалай екен көрсетейін деп тұрып, байқауыста маскасын шешіп қалады. Жиналғандар тағы да жақтары салбырап қалады. Маркостың әйелді күйеуін көріп, не деп қалады. Кейіндеу бастығы келіп, ол екеуіне ұрсса да, жарайсыңдар, керек адамдарды ұстадыңдар деп, өздерінде және қастарындағы екі әріптестерінде қайтадан жұмысқа қабылдайды. Бастығы Харперге, сен не, аналардың іш киімін иіскедің ба деп мазақтап еді, ол болса, ой, қандай шоколадты еркек деп жауап қайтарады. Кевин Денизге келіп, кешір, мен ешқандай бай емесмін, қарапайым жігітін, бәрі менімен жүрмейтін шарсын деп кетпекші еді, қыз мені оқтан қорғап қалған жігітпен қуана-қуана жүрем деп келседі. Маркус әйеліне келіп, қыздардың арасында біраз жүргендіктен, оларды жақын танып, әйелін жібітетін сөздер айтады. Әйелі сезімге беріліп, оны кешіреді. Ары жақта Латрел, ақыр шынай Уильямс апалы сіңілін сындырып, арманына жетіпті. Қыздар екі болса, қайта ана өтірік Уильямстер шақсы еді ғой деп кішкене қапаланады. Маркус пен Кевин келіп, міне, біз шынайы осындаймыз дейді. Қыздар енді көріспейтін шығармыз десе, Маркус, жаға барамыз ғой, шоппингке деп, осылай киномыз мәресіне жетеді. Достар, екі кино ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.